Сәлеметсіздер ме? Бұл видеода біз мынандай аккордеон жасауды үйренетін боламыз. Аккордеон орысша гармошка деген мағынаны білдіреді. Яғни мынандай осындай HTML сайттарда көп кездеседі осындай элемент. И біз осы сабақта аккордеонды жасауды үйренетін боламыз. Так, ол үшін бізге ең бірінші Visual Studio Code керек. И біз осы проектіге бір папка құрайық, рабочий стол, либо кез келген жерде. Так, атауын аккордеон деп жаз салайын. И енді осы аккордеон деген папканы осы біздің Visual Studio Code-тың ішіне лақтыратын боламыз. И енді осыған біз index.html деп файл создать етейік. И леп белгіні жазып Enter бассақ бізге сразу мынандай кодты береді. Одан кейін стильдерге арнап жеке style.css деген файл создать ете салайық. И мынау hit деген тегтің ішіне бізге link rel арқылы стилімізге путьті указать етуіміз керек. Так, келесі мынаны так split right деп оң жаққа бөліп қояйын. Ал HTML-ымызды былайынан қоямыз. Так, мынаны пока. Енді біз енді мынау аккордеонды қазір Google Chrome-мен ашып көрейік. Index.html так. Google Chrome-да ашамыз. Пока бәрі дұрыс деп тұр. И енді бізге мынандай нәрсе істеу керек. Ішіне жазамыз. Бір div болады. Оған аккордеон деген div.аккордеон деп Enter бассақ мынандай нәрсе пайда болады. Так, одан кейін бізге div ішіндегі аккордеонның элементтерін біз аккордеон екіншісіне пробел item деп жазайық. И Enter басайық. Так, мына жерде n қалып кетіпті. Осындайларға мән беру керек. Одан кейін оның ішінде бізде екі түрлі элементтен құрастырылған. Біреуі div, ол бірінші элементі аккордеонның атауы. Біз атауын title дей салайық, или header дей салайық. Екінші элементі ол сол аккордеонның ішіндегі контенті, яғни ішкі бөлігі. Оны аккордеон контент или body дей салайық. Body деген более мағынасы жағынан дұрыс келеді секілді, өйткені как бы. Енді біз мына жаққа жазамыз аккордеонның ішіне бірінші деп жаз салайық, яғни бірінші аккордеонның элементі. Одан кейін мына ішіне бір кез келген текстті жазсаңыздар да болады, немесе өздеріңіздер білесіздер, p-ның ішіне, параграфтың ішіне жазамыз. Мен былайынан lorem деймін да, Enter бассам бізге мынандай өз автоматически код жазып тастайды. Visual Studio код. То есть бізге мынандай бір случайный текст та, бұл ешқандай мағына бермейтін текст. И енді осыны копирт етіп аламыз да. Біреу. Екеу. Үш осындайдың копиясын жазайық. И оның ішіндегі тексттерді екінші. И үшінші деп ауыстырайық. Сонымен енді қазір HTML страницамызды ашып көрейік. Обновить етеміз. Міне бізде мынандай элемент бар. Енді бізге осыдан аккордеонды жасау қажет. Оны жасау үшін бізге енді толық стильдермен жұмыс жасайтын боламыз. И бізде стильдерде мынандай селектор бар. Жұлдызша деген, яғни ол барлық бүкіл тегтарға берілетін стиль. Біз бұған береміз padding 0, яғни бүкіл стильдерге біз бүкіл стильдерге, ой, бүкіл тегтарға біз padding 0, margin 0 и мынандай нәрсе бар, box sizing деген CSS свойство и соған border box деген мәнін береміз. Одан кейін body-ға біз береміз display flex. Горизонтально центрге қою үшін justify content center дейміз. Так. Ал вертикально центрге қою үшін біз align items center дейміз. Align items.
И қазір бізде мынау вертикально центрге орналасып кетті, өйткені бізде байдидің биіктігі нашар, то есть бүкіл экранды алып тұрған жоқ, бүкіл экранды алу үшін минимальный биіктік, яғни мин хейт дейміз де 100 VH деген мән береміз. Сол кезде бізде міне вертикально центрге кетеді. Енді біз мынау аккордеон деген класты аламызда осыған береміз. Ұзындығын бере салайық. Кез келген бір негізі 750 или 700 пиксель деп бере салсақ та болады. Сол кезде міне бәрі центрге кетті. То есть экранымыздың дәл ортасында тұр. Так, енді келесі нәрсе бізге стиль беру керек. Аккордеон item дегенге. Екі нижний пробел item. Бұған береміз. Хотя бұған ештеңе берудің қажеті жоқ секілді ше. И одан кейін айтпақшы, байдидің артына түсіп беріп кете салайық. Background дейміз де. Мынандай түсіп береміз. FA, FA, FA деген, яғни ол бір ақ емес, андай бір серийлау түс керек. Одан кейін енді бізге мынау аккордеон айтымға пока ешқандай стиль бермей ақ қояйық, оған керек емес секілді. Келесі біз аккордеон хидер дегенге стиль береміз. Оған стиль берген кезде мынандай беріп кетсек болады. Артына түсіп берейік бэкграундқа. Оған мынандай е деген или үш е деп жазсаңыздар да болады. Хотя нет, бұған бүйту керек лучше. Бір бір, яғни үш бірдей түсті береміз, яғни қаралау келген. И ішіндегі колорды ақ түсті береміз, яғни шеф бізде ақ түсті береді. И енді бізге мынандай нәрсе беру керек. Padding дейміз да 10 пиксель дейміз. Одан кейін мынау шы, қазақша шрифт бір түрлі шрифт екен. Соған біз бір әдемілеу бір шрифті табуымыз керек. Оған fonts Google деп жазатын болсаңыздар, мынандай Google Fonts деген шығады. И осы жерге біз бір қазақша текст жазуымыз керек. Мынау sentence деген жерге қазақша бір сөз мәтін деп тұрсайық, чтобы андай только қазақ тіліне тән әріптерді, яғни қ, і, ү, ә дегендер. Өйткені бізде мынандай мынау кейбір шрифттер біздің көрдіңіздер ма, мынау қазақ тілін поддерживать етпейді, яғни содан соң мынандай дұрыс көрінбейді. Так, енді осы жерден іздейміз да мына монсеррат деген чте то әдемі секілді. Так, тұра тұрыңыздар. И бізге мынау жерде керегі регулар 400 ғана керек, 20-дің керегі жоқ. И осы жерде мына импорт дегенге баратын болсаңыздар, мынандай текст шығады, осыны аламыз да Ctrl C мен копирт етіп алып біздің HTML кодымыздың ең үстіне апарып осы кодты қоямыз. Яғни ол біздің осы HTML файлымыздың ішіне Google-дан шрифттерді скачать ететін болады. Сол үшін екінші копирт ету керек нәрсе, мына астын жағынан копирт етеміз да соны байдиға барып ставить етеміз. Одан кейін сразу айтып кетейін, қазір мына страницаны апдейт еткен кезде интернет міндетті түрде қосылып тұру керек, өйткені мынау шрифт мынау Google-дың сайтынан алатын, googleapis.com деген. И міне біздің шрифтіміз сәлде болсын әдемі болды, яғни міне. Так, енді бізге керегі дальше мынандай нәрсе керек. Аккордеон, так, ой, точка, аккордеон хедер дейміз де. И мына жерде хедерден кейін қос нүкте арқылы before деген псевдо селектор жазуымыз керек. Before деген дейін дегенді білдіреді. Егер қазір қараңыздар, мен контент деймін и осының ішіне мысалға hello деп жазатын болсам, before деген алдыңғы жағында дегенді білдіреді. Яғни біздің аккордеонның алдыңғы жағына hello деген сөз қосып тастайды. Мынаны қарайтын болсаңыздар, мынаны көріптіңіздер ма, hello деген пайда болып кетті. Яғни біз мынау before деген
selector, yani osılay yazatın olsanızlar, o abizetin ardından osunda tekst koyup şart. Bırak mal tekst, na samom deli HTML'ın işini yok. Eğer kaz prasmatret kod deyip karaytın olsanızlar, и аккордеон хидер деген үшін қарайтын болсаңыздар, бұл жерде только бірінші деген ғана сөз бар. Hello деген сөз жоқ. Өйткені ол CSS пен арқылы қойылып тұр, мына CSS стилі арқылы. Так, сол үшін бізге енді бұл жерге hello емес, плюсик дегенді қоямыз. И енді біздің плюсигіміз мынау бұрыштан емес, мына жақтағы бұрышта тұру керек. Біз соны сол жаққа лақтыру үшін мынандай хитрысқа барамыз. Position дейміз де абсолютный значение береміз. Одан кейін сразу айтып кетейін, мынандай position абсолют кезінде бізде мына үстіңгі жақта ешқандай контейнерімізде position relative болмаса, ол мынау HTML-дың несімен кетіп қалады. Қазір қараңыздар, егер мен position абсолют деймін де, top 0, яғни топ жағы 0 и right жағы 0 дейтін болсам, қазір біздің плюсиктеріміз жоғалып кетеді экраннан. Біз соны экранға пайда болғызу үшін біздің аккордеон хидердің ішіне баруымыз керек те, position relative деген мәнін беріп кетуіміз керек. Сол кезде міне біздің плюсигіміз мына жақта пайда болған. И біз мына жерде мынау оң жақтан 10 пиксель емес, ой, то есть 0 пиксель емес, мына padding-тегі 10 пикселді беруіміз керек, өйткені мына екеуі бір элемент қой, как бы. Сол себепті де біз осылай беруіміз керек. И бізде мынау енді плюсигіміз енді үстіңгі жаққа кетіп қалды. Одан кейін сразу мына жерде жазып кете салайық. Плюстің размерін үлкейте салайық. Оған font size-імізді и 2 em дегенді береміз. Em деген өлшем, егер білмейтіндер болса, em деген ол мынау embedded, яғни мынаған байланысты размер өзгереді. Егер мынаның размері 20 пиксель болса, мынаның размері уже 40 пиксель болады, яғни соған байланысты өзгеретін болады. И мынаны что-то 2m үлкен секілді, 1 де 5 или 1 де 4-ті бере салған дұрыс ау деймін. И енді мына 1 де 4-ті бердік, бірақ енді қараңыздар, мына по вертикальный, яғни мынау бойынша неде тұрған жоқ, по вертикальный центр бойын, ой, вертикаль жағына есептегенде центрде тұрған жоқ. Соны центрге қою үшін біз бітеміз топ дейміз де 50%-ті береміз. Енді қазір қарайтын болсаңыздар, 50% берген кезде төменге түсіп кетеді, өйткені 50% ол мынау басталған жерінен бастап 50% алады да, соның кесірінен біздің элемент төменге түсіп кетеді. И оны қалпына келтіру үшін біз мынандай нәрсе жазып кетеміз. Transform деген CSS қасиет бар. И осы жерде translate y дейміз де, минус 50% дейміз. Яғни y деген мынау біздің вертикалды не, и соның арқасында міне біздің дәл ортаға кеп түседі. Так, бізге пока осы не дайын тұр. И енді келесі стиль беріп кетуіміз керек. Біз береміз аккордеон. Так, body-ға беруіміз керек. Аккордеон body-ді біз скрыт етіп тастауымыз керек. Оны скрыт ету үшін height дейміз де 0 пиксель береміз. Бірақ қараңыздар, 0 пиксель берген кезде height жоғалғанымен арт ішіндегі данныйлар по-любому сыртына шығып тұр. Ол сыртына шығармау үшін overflow дейміз де hidden дейміз. И одан кейін тағы да overflow, бірақ y деген CSS қасиетке біз auto деген мән береміз, чтобы кейін мынаны ашқан кезде біздің кодымыз көрінетіндей. Одан кейін мынау аккордеон item дегенге мынандай нәрсе беріп кете салайық. Margin дейміз де бір 5 пиксель деп, или 10 пиксель дейміз ба? 5 пиксель нормально екен, араларын ажырату үшін. Одан кейін келесі нәрсе бізге беру керек, келесі мән. Так, пока болды ау деймін, мынау аккордеон body осылай қалсын. И енді бізге мынандай нәрсе керек. Біз мынау кнопканы басқан кезде мынау ашылатын нәрсені біз жасай аламыз только не арқылы. JavaScript арқылы жасай аламыз. Сол үшін біз script дейміз де JavaScript пен жұмыс жасайтын боламыз. Let дейміз де аккордеон деген JavaScript арқылы айнымалы құрастырып, оған документ get
document.getElementById classname diye. Осыған біз аккордеон item дейміз. Бұл жерде екі нижний пробел бар. Так. Мына жерде аккордеон емес, аккордеон item деген мән берейік. И енді біз осы әрбір аккордеон now get elements by class name деген бізге бір ғана элемент, бір ғана элемент емес, бірнеше элемент қайтарады. Сол үшін біз оған мынандай айнымалы беріп өтуіміз керек. I тең 0 болады да. То есть біз оған циклге салуымыз керек. И дальше аккордеон item length дейміз де. И осыған так i плюс плюс деп жазамыз. Яғни мына қарапайым цикл, қорықпай отпаңыздар. И одан кейін бізге бітеміз енді осы жерде аккордеон item i точка at event listener дейміз де. Осы жерге біз click деген жазамыз, яғни кнопка шерткен кезде орындалатын код. И function дейміз де бізге так. И енді біз осы жерде жазамыз так аккордеон item хотя нет, мына жерде біте сақ болады. This так бізге беру керек. This class list точка toggle. И осы жерге актив дегенді жазамыз. И енді біздің кодымызды тексеріп көрейік. Так просмотреть код дейміз де. И мына басқан кезде міне аккордеон item дегенге актив деген класс берілді. Екіншісін қазір барып шертем, міне аккордеон item дегенге актив деген класс қосылды. Қазір тағы бір рет шертсем, ол класс жойылып кетеді. Мынада да үстінде жойылып кетеді міне біріншісінде. Қазір енді мына үшіншісін барып шертетін болсам, мына актив деген класс пайда болды. Өшіріп тағы рет басатын болсам, мына актив деген класс жойылып кетті. Яғни мына жердегі toggle деген функция соны орындайды. Енді бізге керегі былай жазу керек. Аккордеон item точка активный болған кезде біз беруіміз керек аккордеон body-ға height 150 пиксель деп. Так енді анлайт етіп көріп мынаны басып көрейік. Міне сол кезде мынандай пайда болды. Мына жерде аккордеон body-дің артына background ақ түс бере салайық. Background color ақ түс 3F-ті білдіреді. Қазір мынаны басатын болсақ міне ақ түс пайда болды. И одан кейін мынау аккордеон ішіндегі аккордеон body-дің ішіндегі p деген класқа padding 10 пиксель беру қажет. Так мына жерде бір нижний пробелді ұмытып кетіп, екі нижний. Одан кейін тағы да мынау аккордеон хидерге мынандай нәрсе беріп кете салайық. Курсор pointer деген. То есть біз мышканы апаратын болсақ, енді мынандай щелчоктың значок пайда болады. Міне так бізде пока бәрі нормально, бірақ мынау анимация болып жатқан жоқ. Біз сразу мына бірден мәні өзгеріп жатыр. И енді біз оның бірден өзгермес үшін мынандай стиль беріп кетеміз. Аккордеон бодиға барамыз да транзишн 0,8 секунд дейік. Сол кезде міне мынандай болып пайда болады. Міне так одан кейін тағы бір қалып кеткен нәрсе мына плюсик. Мынаны басқан кезде плюсик былайына қисайып x-ке айналу керек. Біз соны жасайық. Қазір оны да жасау үшін былайына жазамыз аккордеон item точка активный болған кезде аккордеон хидер бефоғыны қисайтуымыз керек. Оны қисайту үшін бізге transform дейміз де rotate
45 градусқа қиш етамыз. Так, енді көрейік. Так, мынау төменге қарай түсіп кетті. О, мынаның кесірінен бізде мына жақта transform translate y деген, мына жерде translate y 50% деген бар. Осыны біз мынау rotate-тің алдына жазуымыз қажет. Сол кезде бәрі орнына келу керек. Міне. И осыған да біз енді аккордеон BFO-ға, ой, header BFO-ға да transition беріп кетуіміз керек. Оған да біз transition 0,8 секунд берейік. И міне. Енді мән беріп қарайтын болсаңыздар, міне бізде мына басқан кезде мына x қайналады да, бассақ мынадай плюсикке айналады. Так. Осы, яғни бұл қарапайым оңай түрдегі варианты, ең оңай осылай-осылай HTML, CSS-термен неше түрлі керемет дүниелерді жасауға болады. Сау болыңыздар.